Есім бағатын смартфон, қас күремдер өшіп тұрған телефон арқылы сурет жасайтын вирус таратты. Қулыққа басқан Apple, алмалықтар бәсекелестерінің мамандарын жұмысқа тартып жатыр. Xiaomi оқ бойы озып шықты. Қытайдың смартфон нарығындағы жетекші компаниялардың рейтингі жарияланды. Армысыздар, 24 кезде тарнасының эфирінде Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарда смартфон иелерінің ұйқысын төрт бөлетін ақпардан бастаймыз. Смартфоныңызды өшірдіңіз делік, бірақ ол қосулы күйінде қалды. Нәтижесінде иесін назардан шығармай, әрбір ісімен қадамын бақылайды. Қорқынышты болар, бірақ бұл көлкі туғызар жағдай емес. Телефонды осылайша пайдаға жарататын вирус анықталған. Оны AVG компаниясының мамандары тапты. Енді міне басқалары ұрынбасын деген мақсатпен індет туралы мәлімет жариялауды жөн көрген. Ақылды телефондарға арналған жаңа вирусты Android Power of Hijack деп атаған. Індет жалмаған телефон өшкен сияқты болады. Бірақ құрылғы қосулы күйінде қалады екен. Ал қас күремдер болса, GSM модулімен камераны пайдаланып, телефон арқылы жасалған суреттерді өздеріне алып отырады. Бұдан басқа да хакерлік әрекеттерді іске асыра алады. Вирус 5.0 үлгісінен кем операциялық жүйесі орнатылған Android смартфондарды жалмайды. Қолда бар ақпар бойынша 10,000 құрылғы індетті жұқтырған, көбіне Қытай қолданушылары зардап шегіп отыр. Вирус аплеттердің ресми дүкендеріне орналастырылған қосымшалардан тарайтын көрінеді. AVG компаниясының өкілдері смартфонды өшіру үшін оның батарейін алып тастауға кеңес береді. Осы жағдайдан кейін вирусты сол антивирустық компанияның өздері шығарама деген ой келгені рас. Бірақ осындай ақпардан соң кез келген адамның өз телефонына деген сенімі жоғалатыны анық. Xiaomi көшбасшылар қатарында. Қытайда осындай жағдай қалыптасқан. Мәселен, осыдан бірер жыл бұрын аталған компания туралы ешкім ештеңе білмейтін. Енді Қытайдың Apple деп атайды. International Data Corporation Consulting компаниясының мәліметі бойынша, Xiaomi Қытай Халық Республикасындағы негізгі смартфон сатушы атанды. Тұтынушылар көбіне отандық өндірушінің сапалы әрі арзан өніміне қызығады. Өткен жылдың 4-90-ындағы есебінен көргеніміз, Xiaomi Samsung-ты сатылым көрсеткіші бойынша басып озған. Оңтүстік корейлік алпауыттың жыл бойғы нарықтағы үлесі 12,1% болса, Қытай компаниясы 12,5%-ға шықты. Естеріңізге сала кетейік, осыдан бір ай бұрын Canalys компаниясы Қытайдағы сатылым көрсеткіші бойынша Apple бірінші орында деп жазған еді. Соңғы мәлімет бойынша алма фондары Қытайда соншалықты танымал емес. Тіпті смартфон нарығында Apple өнімдері алғашқы бестікке де енбей қалған. Міне, ертеңгі күнге сенім жоқ деген осы болса керек. Көлік құрастыру купертиндықтардың қолынан келмейді. General Motors-тың экс-президенті Дэн Акерсонның айтуынша, олар тістелген алманың бейнесі бар ақылды құрылғыларын шығара берсе, нұр үстіне нұр болар еді. Сала маманы Apple көлік құрастырумен айналысады деген сыбысты естіп, бұл жағдайға бейжай қарай алмайтындығын айтқан. Соңғы уақытта тек жалқаулар ғана алма өкілдерінің әрекетін әңгімеге айналдырмаған болар. Әзірге ресми мәлімдеме жоқ, сондықтан түрлі бейресми ақпарат көздеріне сүйенуге тура келеді. Акерсон Мырза жақында тілшілерге сұхбат беріп, Apple көлік құрастыру саласын айналып өткені жөн деді. Олар плеер мен смартфон сатуды әбден меңгерді, ал өздігінен жүретін көлік құрастыруысы одан да күрделірек және пайдасы аз. Маман ойын былайша өрбітті. Егер мен Apple акционері болған жағдайда бұл шешімге алаңдаушылық білдіретін едім. Өйткені көлік құрастыруға кеткен шығынды ақтап алу үшін көп уақыт керек. Бұл жағдаймен бетпе-бет келмеген адамдар тиісті баға бере алмайды. GM-нің бұрынғы басшысы, одан да көлік электроникасы, атап айтқанда CarPlay жүйесін құрастыруды қолға алу керек деді. Шынында да көлік құрастыруға кіріппестен бұрын iPhone-ның қатып қалу мәселесін шешіп алмай ма деген заңды сауал туындайды. Тағы да Apple жайлы. Бұл жолы A123 Systems компаниясының басшылары корпорация қызметіне наразылықтарын білдірді. Олардың бағалы кадрлары кетіп жатқан көрінеді. Тіпті бұл іс насырға шауып, Массачусетс штатындағы сот істің аққарасын анықтайды. A123 Systems-тің 5 қызметкер аясында дау шығып отырып, фирма аккумуляторлы батарея құрастырумен айналысады. Аккумуляторлы батарея Apple-дың барлық өнімдерінде барын ескерсек және жақында электромобиль шығарылатынын назарға алсақ, бұлайша айыптауға дәлел бар. Ақыш бәсекелестікті алаяқтық жолмен жүргізуді қаламайды. Дәлел ретінде Купертин рекрутерлері мен A123 Systems компаниясынан кеткен мамандар арасындағы хаттар ұсынылады.
Енді негізгі мамандардың кетуімен A123 Systems компаниясының бірнеше жобалар жабылып қалуы ықтимал. Айтпақшы, бұл алғашқы жағдай емес. Apple-дың HR мамандардың басы дауға қалған еді. Осы оқиғаға дейін Tesla Motors компаниясының мамандарын олар жұмысқа қабылдаған. Әзірге осы, әлеуметтік желідегі парақшаларымызға лайк басуды ұмытпаңыз. Біз үшін сіздердің пікірлеріңіз маңызды. Келесі көріскенше, күн жақсы.